Allah jolunda dost bolgan, Allah jolunda düşman bolgan. Allah jolunda dost bolgan, şariat jolunda jürgen, Allah'ın dinin tiktew jolunda hizmet kılgan bawurlar birin-birin bawur tutup, birin-birin jakşı göreten bolsa, birin-birin jakşı göreten bolsa, erten eç kanday kölengesi yok bolgan günde Allah'ın kölengesinde turatan adamның biri bolat. Кейбір жігіттер сұрақ қояды, ұстаз дейді, бізді ағайындарымыз тойға шақырады. Ол тойға бармасаң ренжиді. Бірақ ол тойда олар арақ қояды. Өздеріңіз айтасыздар ғой, ақыр мынау сыйлай рахым парыз деп, не істейік дейді. Оған бармайсың. Барылмайды оған. Жүрегі жарылып кетпейді. Барылмайды оған. Неге бірақ именно осы той уақытта ойлап қаламыз сол ағайын туған туысқандарды. Biz onlarga әрдайым барып, сол тойларды исламмен өткізу керек екендігі жайында, иман жайында, намаз жайында, ораза жайында, Құран жайында, талим, тәрбие жайында айтып баратын болсақ, олар арақты той істемейді олар. Кеше бір жерде бір имам жылап жатыр, мен бұндай жамағатқа имам болмаймын дейді. Неге? Неге өйтіп жатсыз? Наурыз болды дейді. Наурызда бәріміз жиналдық дейді. Мейлі мешітте істесек, мешітте істейік деп айттым дейді. Бірақ мешітке кәрелер шайнекте арақ алып кірді. Мен бұндай қауымға имам болмаймын деп жылап жатыр. Жоқ болмайды ондай нәрсе. Алла жолында бір-бірін жақсы көру, Алла жолында бір-бірін жаман көру. Жақсылық болатын болса бірге бір істеу керек, жамандық болатын болса қайту керек. Ол кім болса о болсын. Енді менің досым бар, мен үшін ішпейсің бе? Сен кімсің сен? Менің көңіліме қарамайсың ба? Сенің көңілің қандай көңіл? Оның көңіліне қарап тұрып ішемін деп Алла сақтасын да бұл. Неге олар біздің көңілімізге қарап, неге мешітке келмейді? Неге олар біздің көңіліміз үшін келіп тұрып Құран оқымайды? Олар неге біздің көңіліміз үшін келіп тұрып Құранды жаттамайды? Жоқ, біз именно сол алқаштың көңіліне қарауымыз керек. Жоқ, болмайды.